Барлықтарыңызға сәлем! 4 ақпан күніне болжам. Бүгін болжамды әдейі ерте салып отырмын, 3-і күні кешкісін. 4 ақпан күні өте күшті тілек тілейтін уақыт бар, жіберіп алмаймыз. Таңғы уақыт 03:00 аралық пен 05:00 аралықта юго-восток секторде отырып, юго-востокқа арқамен отырып, блокнот пен ручка алып алыңыздар да, блокнотқа бүткіл тілегіңізді жазыңыз. Тілектеріңіз міндетті түрде орындалады. Сенменің ең күшті жұлдыздар өте көп, тілекті орындайтын жифудың генералы келеді, жіберіп алмаймыз. Енді ары қарай болжам. Бүгінгі күнде ақшасыз күннің бірі. Депозитке ақша салмаймыз, кредит алмаймыз, қарызға ақша бермейміз, иә, және бір бизнес ашуға бір ақша жаратпаймыз, вообще ноль ақшаға қатысты. Дерево инь, земля инь белгісі ақша шығаратын күндеріңіз. Слабый карта болса, ақша келеді. Ақша шығару деген не дейтін болсаңыздар, кредит, ипотека, коммуналкаларыңызды төлеңіздер, осы белгілер. Май айында туылғандар, июньнің 6-сына дейінгі, сіздерге бүгін небесный доктор келіп тұр. Дәрігерге көрініңіздер, ем алыңыздар, емі өте жақсы қонады. Доңыз жылы, доңыз күнінде туылғандар, бүгін сіздер красный луайн жұлдызы келіп тұр, әдеміленесіздер, екінші жартыңызды табуға болады. Және блогер болсаңыз, прямой эфирге шығыңыздар, сіздер тыңдайды, заттарыңызды күшті сата аласыздар. Дерево инь белгісі, ашуланбаймыз, сабырлы боламыз. Бүгін энергия сізді ашуландырып тұрған. Жылан жылы құтты болсын, қыздар! Барлығымызға байлығымен, құтымен келсін.